Хабарымызды сабақтаймыз. Оралда әлі салынбаған көпірге қатысты дау туды. Жоба бойынша Шаған өзен арқылы жаңа ауданға өткел салынса, саябақтағы 1500 терек түгелде оталады. Бұған тұрғындардың көбі қарсы, алайда көпір салынбаса, Шағанның арғы бетіндегі 120 мың халықтың жолмен қатынас мәселесі шешілмейді. Қазірдің өзінде қалаға 7 мың жергілікті билік жаңа жоба ұсынды. Тұрғындар талабын тілшіміз тыңдап келді. Оралдағы орталық саябақтың салынғанына 150 жылдан асты. Ел жұрттың ең сүйікті демалыс орны. Тұрғындардың бір бөлігі осы аумаққа көпір салуға қарсы. Возле парка Кирова никакой не должно быть трассы. Саябақ маңында ешқандай тас жол болмауы керек. Көпір де керек емес. Ертең автобус жүреді, көк түтін болады. Мың жарым ағаш оталмауы керек. Бұл біздің өкпеміз. Жасыл қала деген атымызды сақтап қалуымыз қажет. Қаланың оңтүстік батысында құрылысы басталған Ақжайық шағын ауданын орталықпен жалғау үшін 4 шақырымдық жол мен көпір салуға жет. Алайда қоғамдық тыңдау айқай-шумен өтті. Тіпті жаңа аудан керек емес дегендер де болды. Ақжайық ауданы бойынша қазіргі уақытта толықтай құрылыс монтаж жұмыстары басталып кетті. Магистралды инженерлік желілерге жалпы алғанда 3,8 миллиард бөлінді республикалық бюджеттен. Бұл түн қатып жүріп үн қатқан Балауса ауданының тұрғындары. Жұмыстан келіп жиналған бет осы. Қоғамдық көлік жол мәселесі әбден жанға батқан. 7 мен 6 маршрутка, міне 7 маршрутка кетір қазір. Лық толы қалық деген көлік қатынасы қиын. Әсіресе балшық күндері 6 маршрут кенді газел біздерде жүретін. Таңғы 6:45-те шығамыз жұмысқа, онда да кісі толық болады. Жол керек, айналамыздың бәрі балшық. Резеңкетіктен галушпен әлі осы айда бастап киеміз де, содан июньге дейін киіп жүреміз. Көпір керек. Бұл екі ортамызды, арамызды, қашықтығымызды қысқартады. Әрі халықтың уақытын біраз үнемдейміз. Қазір Жачаган кентінде 50 мың адам тұрады. Оған болашақ жаңа ауданның 70 мың тұрғыны қосылса, көлік қатынасы бұдан әрі қиындайды. Ал көпір салынса, халық орталыққа қазіргідей 1 сағат емес, 15 минутта жете алады. Қазірдің жаңа схема дайындалып жатыр. Біздік көшесімен шығатын болсақ, онда біздер үйлерді де бұзбаймыз. Бастапқы жобаға сәйкес бізде 1,5 терек сүрілу керек болатын болса, қазіргі жобаға сәйкес бізде 700-800-ге дейін түсіп тұр төмен. Но жаңа жобада 5 есе орнына отырғызу қарастырылатын болады. Әзірге жоба бекітілген жоқ. Қарашада тағы да қоғамдық тыңдау болады. Таразының бір басында 700 терек, яғни экология мәселесі. Екінші жағында 120 мың халықтың жолмен көлік түйткілі. Жергілікті билік 700 теректің орнына 3500-ін отырғызамыз деп уәде беріп отыр. Ал 120 мың халықтың мәселесі көпір салынбай шешілмейді. Қайткен күнде де өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмайтын ұтқыр шешім керек. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Оралдан.